Ал Қытай әлемнің ең ірі көлік өндірушісі болуға ниетті. Аспанасты елінің инженерлері бұл салада Еуропа мен Ақш-тан қалыспай келеді. Осы ретте қытайлықтар Бейжіңде өткен халықаралық көрмеде жүргізушісіз басқарылатын темір тұлпарларын ұсынды. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатсын. Бейжіңдегі халықаралық автосалонның ашылуына дейін Чанган компаниясы өздігінен басқарылатын бірнеше көлігін сынақтан өткізді. Темір тұлпарлар 2000 шақырымдық қашықтықты еңсерген. Бұл сапар кезінде ішінде отырған адам рөлге қолының ұшында тигізбеген екен. Біздің бұл жобамен айналысып жүргенімізге көп уақыт болды. Оның сенімділігі туралы ауыз толтырып айталамыз. Өткен жылы көп көлікті сынақтан өткізіп үлгердік. Бейжіңдегі көрмеде сондай-ақ қытайлық Bike Group компаниясы да өздігінен басқарылатын көлігін паш етті. Кез келген адам жүргізушісіз-ақ серуендей алады. Өздігінен қозғалатын көліктерді қала көшелерінде әлі көрмейтін шығармыз. Өйткені түйіні тарқамаған түйткілдер өте көп. Алайда халық оған үлкен үміт артып отыр. Халық жоба нәтижесін көруге асық. Өйткені Қытайда жыл сайын жол көлік апатынан 200 мыңнан астам адам көз жұмады. Осы ретте аспанасты елі тұрғындарының шамамен 75% мүмкіндік болса, өздігінен басқарылатын темір тұлпарды таңдайтынын жасырмады. Елде жүргізілген әлеуметтік сауалнама нәтижелерінің қорытындысы осындай. Жұлдыз Атагелдиева, Жадыра Джазина, 24 KZ.